Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы файлдар мен мәлімет алмасу мүмкіндіктері. Өздеріңіз білетіндей программалаудағы программалау мәліметтерді өңдеуге арналған әрекеттер екені белгілі. Ал мәліметтердің қайда орналасқаны, мәліметтің қайдан енгізіліп шығарылатыны маңызды. Біз өткен тақырыпта структуралар тақырыбын өттік. Структуралар тақырыбында жазбалардың әртүрлі типті мәліметтерді біріктіретін жазбалардың өңделетіні белгілі. Егер ондай жазбалар массивін қарастыратын болсақ, онда әрбір есепті шығарған сайын сол жазбалардың мәндерін клавиатурдан енгізіп шығару қиындықтар туғызады. Сондықтан ондай жазбалардың мәндерін немесе үлкен күрделі үлкен көлемді мәліметтерді жадыдағы бір аталған орынға жазып, сол жады мен программаның арасында байланыс орналастыру маңызды. Ондай мүмкіндіктерді жүзеге асыру үшін программалау тілдерінде өзіндік құралдары қарастырылған. Біздің жағдайымызда C++ тілінде файлдық типті айнымалы қолданылады. Сол қолдану режимдері анықталады. Файлдан жадыдағы аталған орыннан мәліметті енгізу шығару мүмкіндіктерін ұйымдастыруға арналған құралдары бар. Және файл мен мәлімет алмасу тәсілдеріне байланысты файл ойымен жылжу амалдары болады. Міне осындай үш күрделі тақырыпқа көріп отырғандарыңыздай бүгінгі дәрісіміз арналады. Енді өткендегі сабақта кішкене қайталау мақсатында мынадай слайдтарымызды бұны лекцияда тоқталатын боламыз. Жалпы классикалық түрінде файл мен мәлімет алмасудың үш тәсілі қарастырылады. Файлда мәліметтер файлдың элементтері орналастырылады. Егер қандай да бір нақты элемент қажет болатын болса файлдағы, онда оны тікелей сол элементтің адресі бойынша қарастыра отырып, тікелей мәліметті алуға болады. Мұны тікелей мәлімет алмасу тәсілі деп айтады. Файлда орналасқан элементтерді тізбектеп бірінен соң бірін алу тәсілі тізбектей мәлімет алмасу тәсілі деп айтылады. Немесе екі жоғарыдағы аталған тәсілді араластыра отырып файл мен мәлімет алмасу әртүрлі орысшасында произвольный мәлімет алмасу тәсілі деп аталады. Жалпы файлдағы элементтердің интерпретациялайтын болсақ, мына суреттегідей бірнеше элемент қатар орналасады. Осы файлмен жұмыс жасау барысында ағымдық көрсеткіш қолданылады. Тек үшеу указатель дейді. Файлдың ағымдық көрсеткіші. Бұл ағымдық көрсеткіші нақты бір элементтің алдында орналасады. Нақты бір элементке қарап тұрады. Жалпы файлдағы элементтерді нөлден бастап номерлеу ұйғарылған. Жалпы тез тілінде файл мен мәлімет алмасу барысында программа мен файл арасындағы мәліметті алмастыруды қамтамасыз ететін логикалық құрылғы лек қолданылады. Соған байланысты енгізу шығару амалдарында ортақ интерфейспен қамтамасыз ететін енгізу легі, шығару легі ұйымдастырылатын болады. Және бір лек бір ғана файлдық жүйе үшін арналады. C тіліндегі файлды жадыдағы аталған орынды программамен байланыстыру үшін ашу функциясын қарастыратын болсақ, бұл fopen функциясы. Бұл екі параметрден тәуелді. Алдымен файлдың маршрут арқылы көрсетілген атауы немесе тікелей атауы және файлды қолдану режимі көрсететін екі параметрден тәуелді. Жалпы fopen функциясын қолданбас бұрын сол ашылатын файлдың көрсеткішін сақтайтын файлдық айнымалы сипатталуы тиіс. Ондай сипаттау үшін файлдық типті айнымалыны STDIRCT аш кітапханасындағы үлкен әріптермен жазылған fill типі қолданылады. Міне көріп отырғандарыңыздай PFP файлдық типті айнымалы сипаттайтын файлға көрсеткіш адресін сақтайтын орынды сипаттау үшін міне былай жазылатынын көріп отырсыздар. Осы файлдық типті айнымалыға fopen функциясы арқылы ашылған файлдың адресі меншіктелетін болады. Көріп отырғандарымыздай mod файлды қолдану режимін анықтайтын параметр, ал name файлдың атауы. Режимдері параметрлері міне мына таблицада берілгендей мынадай түрде болады. Жалпы C++ тілдерінде файлдың текстік және екілік файлдың түрі қолданылады. Сәйкесінше текстік файлды оқуға, жазуға немесе толтыруға, әрі жазып оқуға ашатын жоғарыдағы режимді пайдаланатын болсақ, қасына T,
әрпін ал екілік файлды, бинарлық файлды ашатын болсақ, онда би символын тіркеп жазатын боламыз. Мысалға, міне, fp файлдық типті айнымалысына, көрсеткіш адресіне, test.txt файлының шығару, текст файлды шығару үшін ашылған түрдегі файлының адресі меншіктелетін болады. Жалпы файлдық жүйесінің негізгі функциялары міне көріп отқандарыңыздай. Fopen, fclose, файлға символды шығару, файлға жолды шығару, файлға файлдан оқу, міне көріп отқандарыңыздай fget, fput, немесе форматтап шығару, форматтап енгізу, printf, scanf бізге таныс, мына жерден fprintf, fscanf файлды функцияларының бар екенін көріп тұрсыздар. Сонымен қатар feof функциясы end of fill мағынасын білдіреді, файлдың ағымды көрсеткіші соңына жетті ма деген логикалық функцияны білдіреді. Ағымды соңына жетсе ақиқат, ал өзге элементтерінің алдында орналаса, қалған жағдайда ол нөлді немесе true false мәнін береді. Сол секілді файлдың ағымды көрсеткішін басқаруға болады, оны басқарып файлдың басына қаруға болады, немесе ағымды көрсеткіштің қайда анықтауға болады, сондай негізгі функциялары бар. Файлды ашудың тиімді жазбасын көрсетейік. Файлды ашудың тиімді жазбасында көріп отқандарыңыздай файлдық типті айнымалы сипатталды және test.done функциясын ашып, fp соған көрсеткішін пайдаланып, сол көрсеткіштің мәнін бірден тексеруге арналған мындай шартты көшу конструкциясын қолданып отырмыз. Егер бұл көрсеткіштің мәні 0 болатын болса, онда файлдың ашылмағандығын білдіреді. Сонда файлды ашу барысында қандай да бір қатенің орын алғандығын білдіріп, программа аяқталады. Ал қалған жағдайда файлдың сәтті аяқталып, әрі қарай жұмысымызды жалғастыруымызға болады. Жоғарыда айтып кеткен функцияларға тоқтауды жөн көрдік. Мысалда қарастыратын болғандықтан, мына жерде көріп отырсаңыздар, біз put c get c немесе f u f f close 4 функциясының қолданылуына мысал келтіре, оны қарастыратын мысалымыз екі файл ашып, біріншісіне символдар енгізгеннен кейін оны оқып, екінші файлға жазу мысалын қарастырайық. Мінекей көріп отқандарыңыздай, біз in out 2 файлдық көрсеткішін алдық, char және клавиатурдан енгізілген символды апаратын айнымалымыз. Жаңағы көрсетіп өткендей файлды, 2 файлды да ашуға талпындық. Сол ашылған файлдардың ағымды көрсеткіштері арқылы мына жерде қашан клавиатурдан доллар таңбасы енгізілгенге дейін клавиатурдан енгізілген мәндерді функцияға, файлға шығаратын функцияның тұрғандығын аңғару көру қиын емес. Сол секілді, әзір циклы ұйымдастырылды. Бұл әзір циклында ағымды көрсеткіш соңына жеткенге дейін in файлына ұйымдастыра отырып, сол файлдағы мәліметтерді символға оқып алып, сол символды экранға шығарумен айналысып отырмыз. Қарапайым демонстрация арқылы файлды соңына дейін қарауға, файлды ашып, оның ішіне мәлімет жазуға арналған амалдарды көрсету ұйғарылды. Көріп отқандарыңыздай, оқуға да жазылуға да ашылған файл соңында жабылуға тиісті. Сол секілді файлдан жолдап оқу, жолдап шығару және ағымды көрсеткішті файлдың басына орналастыру үш функциясын таблицада берген болатынбыз. Осы үш таблицасын қолданатында біз мысал қарастыру үшін жеке тоқтап отырмын. Мысалға мінекей файлды ашып, жолдап оқу мүмкіндігін қарастырып отырмыз. Және ол алынған жол бос емес пе деген жол бос пробелге болғанға дейін қойылып, сол ашылған файлдың ағымды көрсеткішін басына орналастырылып, сол басынан бастап жолдап, әр жолымыз 79 символдан аспайтындай жолды алып, экранға шығарумен айналысып отырмыз. Практикада дәлірек тоқталатын боламыз. Сол секілді C++ тіліндегі файлдармен мәлімет алмасу мүмкіндігін қарастырайық. C тіліндегі барлық айтылған жоғарыдағы функциялар қолданылады, сонымен қатар C++ тілінде объектілектер қарастырылған. Ол объектілектер ifstream, offstream кластарында қолданылған. Ол кластарды fstream, offstream
O-Stream классынан output-input сөздерінен алғандығы белгілі, немесе жалпы F-Stream тақырыптық файлын ашу арқылы құруымызға болады. Объектіні құру мысалын қарастыратын болсақ, if-stream-my-off классының объектісін қарап тұрмыз F-Stream классынан. Бұл файлды input файлдағы мәліметті оқу үшін, ал off-stream от слова output шығару off-stream классынан my.gf файлын prim out пен prim in мысалы input және output файлдарымен байланыстырамыз. Нәжеті көріп отқандарыңызды EOS in, EOS out флагтары қолданылды. Оларға тоқталатын болсақ, мынандай файлдық лекті басқаруда қолданылатын аргументтер функцияның аргументтерін анықтайтын флагтары бар. EOS in файлды оқуға ашады, EOS out жазуға ашады, EOS 8 объект құрған соң ағымды көрсеткіш файлдың соңына орнатып әрі қарай жалғастыруға мүмкіндік береді. Append файлдың соңына жазылады мәндер. Trunk от слова truncate файлдағы элементтерді қиып тастау. No create файл болмаса объектің құрылмайтындығын біледі. No replace файл бар болса, ондай объект құрылмайды. Ондай файл бар болатын болса, жоғалтуыма мақсатында құрылмайды. Және EOS binary, бинарлық екілік режимде ашылу қажеттілігін қалыпты жағдайда текстік режимде ашылады болғандықтан EOS binary мен ауыстырылады. Жоғарыда мен айтып өттім, тікелей мәлімет алмасу барысында біз ағымды көрсеткішті тікелей қажетті элементтің алдына орналастыру маңызды. Сондықтан файл бойымен жылжуға FC функциясы қарастырылған. FC функциясында негізгі үш параметр көрсетіледі. Біріншісі файлдық типті айнымалы, яғни қай файлдың ағымды көрсеткішін басқаратынымызды білдіреді. Және сол ағымды көрсеткіштің қай жерде орналасқан басынан, соңынан немесе сол кезекті орналасқан орта тұсынан бастап, қанша байтқа жылжытатынын көрсетеді. Сонда көрсететін үш параметрдің міне көріп отқандарыңыздай fsig, f, k, r. Яғни f файлдық типті айнымалысына сілтеп тұрған файлдың на r режиміне мәніне байланысты k байтқа ағымды көрсеткішін жылжыту жүзеге асады. Жылжыту, егер R 0 болса, файлдың басынан ағымды көрсеткіш тұрған жерден болу үшін R-дің мәні 1, және ағым файлдың соңынан бастап жылжыту үшін ағымды көрсеткіш R тең 2 болуға тиісті. Немесе бұның тұрақты SIGSET, SIGCUR, SIGENT деген мына көрсетіліп тұрғандай үш атаулы тұрақты атыменде басқаруға қолдануға болады. Сонымен қатар файл бойымен жылжу барысында, оқу барысында, файлға жазу барысында ағымды көрсеткіш жылжыту үшін де SIGG, SIGP функцияларда қарастырылған. Мысалға қарайық, IO объектісін құрайық, F-Stream классының. Мұндағы update.dat файлына қарайды, және ол файлды әрі оқып, әрі толықтыру үшін ашылатынын көрсетіп тұрмыз. Енді осы IO объектісінің SIGG функциясын шақыратын болсақ, бұл EOS Core оқу барысында осы update файлының ағымды көрсеткіші тұрған жерден бастап 5 байтқа жылжытуға жететінін білдіреді. Сол секілді EOS End, мана жоғарыда айтып өткен EOS Back Begin от слова начало флагтарын көрсететін болса, режимдерін көрсететін болсақ, сәйкесінше басынан соңынан жылжу жүзеге асырылады. Сол секілді файлмен жылжудың ftil функциясы бар. Бұл функциясы файл басынан бастап қысқан шамамен анықталады, бүтін типті мәнін қайтарады, ағымды көрсеткіштің орнын анықтайды. Аяғында ағымды көрсеткіш тұрған элементтің нөмірін қайтарады. Сол секілді ревин функциясы ағымды көрсетілген файлдық типті айнымалының ағымды көрсеткішін файлдың басына орналастырылады. Міне көріп отырсыздар, бір параметрден тәуелді. Ревинт F дейтін болса, ағымды көрсеткіш екінші элементтің алдында тұратын болса, енді ол ағымды көрсеткішті файлдың басына орналастырылады. Сол секілді бұл F-SIG функциясын ағымды көрсеткішті SIGSET басынан бастап бірінші элементтің алдына орналастырылатынын білдіреді. Мысал қарастыратын болсақ, C тілінде манағы функцияларды қолдануға мысал қарастыратын болсақ, көріп отқандарыңыздай,
мына жерде fopen функциясымен test.jat файлы оқу үшін әрі жазу үшін текстік файл ашылып тұр. pf файлы файлдық типті айнымалы fgets функциясымен pf қарап тұрғанда test.jat файлының көрсеткішін алғандықтан осы файлдан бір символды оқып алады. Ал бұл файлда көріп отырғандарыңыздай абсд жазбасы тұрсын десек, онда бір символды оқып алған жағдайда оны экранға шығарғанда әріп экранға шығаратын болады. Сол секілді келесі әріп оқылады. Бұл ағымды көрсеткіш әрбір элемент оқылған сайын жылжып отырады. Яғни V әріпіне жылжығаны белгілі, V оқылады, V-ді экранға шығарамыз мына жерде. Енді байқасаңыздар, ftil функциясымен pf файлының ағымды көрсеткіш қайда тұрғанын анықтадық. Өзіңізге белгілі E мен B оқылғандықтан ағымды көрсеткіш үшінші S әріпіне жылжыды, ал ол реттік нөмірі 0-ден басталатын болғандықтан бұның ағымды көрсетіп тұрған орнында L=2 деп береді. Осы еркіні оқып алдық. Енді ағымды көрсеткіш C әріпіне қарап тұр, C әріпін оқып алып экранға шығарады. Сонда бізде экранда A, B, C әріпі пайда болғанын білеміз. Енді мұқият болатын болсақ, fseek функциясының көмегімен ағымды көрсеткіш L0 дедік. L0 деген жағдайымызда ағымды көрсеткіш файлдың басынан бастап 2, L-дің мәні 2-ге екені белгілі. 2 байт, 2 элементке жылжиды, 2 байтқа жылжиды. Ол S әрпін оққаннан кейін D-ға жылжыған ағымды көрсеткіш қайтадан S әрпінің арылына орналастырылады. Енді сол жерден ағымды көрсеткіш тұрған жерден оқитын болсақ, S әрпі қайта оқылады. Экранға сол S әрпі шығарылады. Сонда экранда A, B, C, C әрпі пайда болды. fseek әрпін қайтадан S әрпінің D-ға жылжып кеткен S әрпі ағымды көрсеткішті қайтадан S әрпінің басына қоятын болды. Және сол жерге F puts C функциясының көмегімен E әрпін шығарып тұрғанын көріп тұрмыз. E әрпін шығарды. Яғни файлға S-ның орнына E жазылды. Енді ағымды көрсеткіш E-ні жазғаннан кейін D әрпіне жылжып кетеді. Сол ағымды көрсеткішті қайтадан E әрпінің екінші басынан бастап 2 байтқа жылжытатын болсақ, ол қайтадан E әрпіне қарап тұрады. E сол әріпті оқытатын болсақ, онда E әрпін алады. Сонда біз файлға S әрпінің орнына E-ні жазып, E-ні қайта оқуды жүзеге асырып тұрмыз. E ағымды көрсеткішті файлдың басына қайта жылжыту ревин функциясы қайта жылжытып, сол S әрпіне ағымды көрсеткіш тұрған жерде оқытып алатын болсақ, онда біз әрпін аламыз. Экранға шығарсақ, сонда экранға A, B, C, C, E, A символдар тіркесінің шығатынын білеміз. То есть бұл мысалдар арқылы біз жоғарыдағы айтылған функциялардың жиі қолданылатындарын қолдануға мысал келтірдік. Енді осындай мақсатта C++ тіліндегі объектінің алдындағы көрсетілген мысалдарды пайдалана отырып, осы бір мысалды C++ тілінде өздеріңіз құрып көрулеріңіз сұралады. Жалпы қысқаша бұл тақырыптағы дәріс осындай. Тапсырма мына көріп отырған сұрақтарға өзіңізді тексеріп көріңіз. Және мына ұсынылған бақылау сұрақтары арқылы біліміңізді өзіңіз бағалап, мына қолданған әдебиеттер тізіміндегі әдебиеттер арқылы теориялық біліміңізді толықтырады деп есептейміз. Ең көп тыңдағандарыңызға рахмет. Онлайн дәрісте бұны бегжей-тегжейлі талқылайтын боламыз. Таушылықта болыңыздар.